Қазақстандағы Ақсуат Аманат жол нұсқау ауылдарында ұялы байланыс жоқ. Тұрғындар электронды қызмет түрлерін пайдалана алмай отыр. Ақпарат және коммуникациялар министрінің азаматтарды қабылдауы кезінде осындай онлайн сауал жолданды. Дәурен Абаев жеке компаниялар интернет желісін халық санына қарай өткізетінін айтты. Дегенмен 2021 жылға дейін мәселе оңтайлы шешілетінін айтты. Сондай-ақ министрге елімізді жылдам цифрландыру жолдары жөнінде ұсыныс білдіргендер де болды. Ал қабылдауға кіруге мүмкіндік алған 3 дос салық және кеден саласына инновациялар енгізуге қатысты жобаларын көрсетті. Мұнда айтылған барлық ұсыныс-тілектер ескеріледі, деді министр.